армысыздар құрметті телекөрермендер эфирде ашығын айтайы қоғамдық саяси хабары ақмола облысында күзгі орақ науқаны аяқталып диқандар жыл бойы істеген жұмыстарын қортындылап жатыр мемлекет басшысы ауыл шаруашылығын ел экономикасының жаңа драйверіне айналдыруды тапсырғаны белгілі ендеше бұл бағытта облыс бойынша қандай жұмыстар атқарылуда бұл туралы облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы жетекшісінің орынбасары ербол жүсіпбеков айтып бермек студиямызға қош келдіңіз сәлематсіз б ербол қарымылы, алдымен күзгі орақ науқаны қаншалықты жемісті болды осы берсеңіз ақмола облысында Ә, мали дақылдар қоспағанда ауыл шаруашылығы ә, дақылдарының барлық түрлерін жинау аяқтауды. Ә, дәнді және дәнді бұршақ дақылдарды төртте ә, төрт миллион гектардан жинауды ә, Тастықтың астықтың ә, жалпы түсімі 5 миллион екі жүз екі мың тонна отауынды орташа өнімділігі он бір он бір да сегіз центнер гектардан вот енді май, май одақындар бүгінгі мынау екі жүз қырық мыңнан себілген проценті бүгінгі күні ауынды. вот картоп он алты мың гектардан жиналды вот жалпы өнім жиырма алты мың тоннадай құрады орташа өнімділігі жүз алпыс центнер гектардан вот көкөністер үш жарым мың гектардан тауынды жинауды. вот жалпы өнім елу екі де сегіз мың тонна құрады орташа өнімдігі жүз елу бір центнер гектардан жалпы енді енді мынау жинау жұмыстары кезінде облыс ауыл шаруашылығында проблемалар болған емес жақсы алдағы жылға тұқым қоры құйылыпалыды алынды ма және жалпы оларды сақтау мәселесі оңтайлы шешіліп отыр ма бүгінден алдымыздағыенді жылға егіс алқабына шаруа қожалықтары бес жүз жиырма тоғыз мың тонна немесе жүз процент қамтылды бойынша өнім қабылдауға жалпы алпыс бес астық қабылдау қасипорыны бар олардың сақтау сыйымдығы төрт екі миллион тонна енді оған мынау ауыл шаруашылықтардың қоймаларын қосып есептегенде 6- да алты миллион тонна астық сақтауға болады Құхы. жалпы өткен жылдары диқандар өсірген өнімнің бағасына көңілдері толмайтын еді ал бұйыл қалай өткен жылды бағасы өткен жылдан қарағанда бағасы енді жоғарылады өткен жылы мысалы жетпіс үшінші класстың бидайы 73-85 мүн тенге болса биыл міне сексен мін, үште сексен үште тоқсан екі мың теңгеге дейін жетті енді ауыл шаруашылық диқандардың көңілі толады деп есептейміз яғни өнімнің сапасы да жақсы ғой көңілдері толып отырсақ жақсы биыл экспортқа бидай қанша бидай шығару жоспарланған мынау осы екі мың жиырмаыншы жылды жылы вот мынау астық қабылдау кәсіпорындарына екі де екі миллион тонна қабылдандыэкс мынау оның ішінде экспортқа жөнелткен бір де төрт миллион тонна ағана, қазақстан республикасының ішінде төрт жүз алпыс төрт мың тонна шығарылды енді жылдың аяғына жылдың аяғына дейін ойлаймыз где то екі екі де екі екі де жарым миллион тонна бидай жоспарлан отырмыз бұл өткен жылдың деңгейінде ма мхм одан асады деп ойлаймыз мынау екі жарым деп айтып отырмын ғой жақсы жалпы қазір ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеп сату осы салада үлгерілу бар ма жалпы осы салаға қандай да бір қолдау қажет пем енді осы жылдың міне сегіз айында өңдеуші мынау кәсіпорындары жетпіс үште төрт миллиард теңгеден астам сомаға азық түлік өнімдерін өндірді бұлн он тоғызыншы жылмен э, салыстырғанда жүз э, тоғыз төрт пайыз э, пайыз оның ішінде ет э, өнімдері жиырма сегіз миллиардқа э, теңгеге э, теңгеге он жеті э, э, сүт өнімдері он үш екі миллиард теңгеге он он екі де екі д миллиард теңгеге жиырма тоғыз пайызға өсті өсімдік майы төрт жүз алпыс алты да алты миллион теңгеге жиырма бір процентке өсті мм қазіргі уақытта біздің облыс өз өндірісі есебінен азық түліктің негізгі түрлері бойынша өңірді толық қамтамасыз етіп отыр ғой солай айта аламыз ғой иәм әрине жалпыосы жалпы мынау бойынша азық түліктің түрлері түрлерімен халықтың қажеттілігін жүз пайыз деп өтеді бүгінгі күні мынау ақмола облысының халқының қажеттіліктерін толығымен жауап қана қоймай нұр сұлтан қаласы тұрғындарының қамтусыз етудеміз бүгінгі күні мынау тағамдық жұмыртқа бойынша төртте төрт есе ну құс еті бойынша екі де есе әрі қарамау еті бойынша үш те бір есе ұн бойынша қырық жет есе сүт және сүт өнімдері бойынша екі де төрт есеге н бойынша төрт есеге сонымен қатар біздің облыс азық түлікпен елордадан қарқынды өсіп келе жатқан т тұрғындардың азық түлік қажеттелерін қамтамасыз етеді вот ет және ет өнімдері сүт және сүт өнімдері жұмыртқа соның несіне жақсы ал енді осы соңғы жылдары өңіріміздің осы шаруа қожалықтары техникасын қаншалықты жаңартып алды енді облысына агро агроөнеркәсіптің кешімімен астық жинайтын комбайндар мен тракторлар паркін жаңарту бойынша белгілі жұмыстар жүргізледі осы жылдың тоғз ай тоғыз айдың ішінде мынау аышарықтардшаруашылықтар отыз алты миллиард теңгеге техника алды оның ішінде енді мың төрт жүз жиырма ә, бірлік ә, техника сатып алынды оның ішінде комбайндар екі жүз қырық бірлік ә, тракторлер үш жүз он сегіз бірлік егіс кешендер қырық үш бірлік и қалған басқа техникалардан екі жүз он бірлік жалпы қанша процентке жаңарып отыр сонда ә, бес бесте алты пайызға жаңарып жатыр мхм жұмыс ары қарай жүргізіліжатыр қолдау бар ғой бұл бағытта субсидиялар бөлініп жатыр иә субсидиялар бөлініп жатыр иә ал шаруашылықтардың сол субсидияларды пайдалану белсенділігі қандай енді беріп жатқан бүкіл субсидияларды мынау мемлекет бөліп жатқан біз енді мынау жүз, жүз пайызбен бүгінде жүз пайызбен мал шошақтар бүкіл нелермен ауып жатыр аудандарда жаңағы елді мекендерде жаңағы жергілікті сіздердің басқарманың бөлімдері түсіндірме түсіндіру жұмыстарын бәрін жүргізетін шығар үгіт жүргіземіз иә ол жұмысты жүргізіп мынау қазір қолдау бойынша заявкалар бүкіл бәрі өтеді сол бүкіл документтерді бәрін қолдап неетіп сол жұмыс істейміз негізі сол субсидияларға көңілдері толып жатыр ма шаруалардың толып жақсы біздің өңірде жалпы осы мал тұқымын асылдандыру жұмыстары қандай деңгейде мынау бұл no, э, жұмыстар э, екі негізі э, бағыт бойынша жүргізіліп жатыр mm -hmm. no, ол асыл тұқымды мал басы әрі қарай көбейту және асыл тұқымды бұқа немесе қошқарлар пайдалану арқылы тұқымсыз аналық мал басын асылдандыру сол осы екі бағытта мемлекеттік қолдау бағдарламасы субсидия шеңберінде субсидияланды мысалы ірі қара мал ірі қара малды алатын болсақ жылына ә, бір асыл тұқымды аналыққа басына 15 бес мың теңге төленеді ал Тау тауырлы аналық басына он мың теңге төленеді жалпы биыл осы жұмыстарға бюджеттен бір миллиард теңге аса қаражат бөлініп бүгінгі күні толық игерілді бес жүз шаруашылық мемлекет мемлекеттік қолдау алдымм жаңағы <сес> мынау карантин оған кедергі болған жоқ қой иә жаңағы осы жұмыстарға енді ол ондай карантин онша неге жоқ ол <сес> жұмысқа ұ, бәрі мынау ішкі неде жүріп жатқан жұмыс <сес> қой. ондай шаруашылықтарға кедергі келтірген жоқ дейсіз ғой иә жақсы бүгінде шаруашылықтардағы жалпы енді осы мал басын ұлғайту бағытында қандайда да тағы бір шаралар қолға алынып жатқан шығар мал басын көбейту жаңа айтып өткендей мемлекеттік қолдау арқылы жұмыс атқарып келе жатқан мынау шаруашылықтарға жағдай жасау және жаңа фермерлік шаруашылықтар құру вот мақсатында мақсатында мынау жеңілеірілген несие беру арқылы жүзеге асырылады вот айта, айтата айтсақ мынау биыл мынау облысымыздың шаруашылықтарын кеңейту және жаңа фермалар құру мынау жол картасында аясында вот он бір жүз он бір ет ет бағатындағы вот мынау жеті бас аналық ірі қара мал сатып алу жоспарланған бүгінгі күні осылардан сексен шарашығы шаруашылығы алты бас сатып алынды вот қалғаны енді да жылдың аяғына дейін алла жазсанды жалпы енді осы мал шаруашылығына мемлекет тарапынан қолдау зор деп айтуға болады ғой иә өйткені көптеген бағдарламалар жүзеге асырылып жатыр ал сол біздің облысымызда осы қандай бағдарламалар қазір белсенді жүзеге асырылып жатыр жалпы сол жайында айтып кетсеңіз так енді мал шаруашылығын дамытудың басты мақсаты ол сапалы және экологиялық таза өнім алу болып табылады мысалы ет өндіру саласын алатын болсақ бұл былтырғы жылдың қорытындысы бойынша 90 мың тонна өндірілген бұл көрсеткіш өткен жылға қарағанда 35% бес асты вот сүт өндірісі шамамен үш процентке асты енді бұл көрсеткіштер атқарылып ә, жатқан жұмыстардың оң нәтижесін деп ә, қарастыру керек жалпы өңірімізде осы сүтті мал шаруашылығы қалай дамып келе жатыр жаңағы сүт тауар фермаларының санын арттыру бағытында қандай жобалар жүзеге асырылып жатыр сол жайында айтып кетсеңіз облысымызда жыл басында жыл басынан бастап мынау оша қырық бес сүт фермасы фермалары жұмыс істеп жатыр вот олардың жалпы жылына сексен мың тонна сүт өндіреді Mm -hmm. жыл басында мынау жаңа сүт фермаларын құру және ә, жұмыс жасап тұрғандар фермалардың ә, фермаларын ұлғайту мақсатында он сегіз отбасылық үлгідегі жоба бойынша ә, жол картасы әзірленді mm -hmm. бүгінгі күні он үш жоба жүзеге асырылды сонымен қатар төрт ә, дәрі ә, сүт фермалардың құру бойынша жұмыстар басталды ол енді ақкөл ауданындағы еңбек астрахань ауданындағы камышенка вот ауданындағы бастау целиноград ауданындағы мәншүк толаржожалпы қуаты төртте тоғыз мың сауын сиыр және жүзеге асыру мерзімі вот мынау жиырма бір жиырма үшінші жылдары жалпы осы жобаларды жылаты, жүзеге асыру жылдық сүт ә, өндіру көлемін қырық мың тоннаға ұлғайтын мүмкіндік береді жалпы осы мал шаруашылығын дамыту ісіне биыл қанша инвестиция тартылды так енді мынау етті мал шаруашылығын одан әрі дамыту себеде мынау облыста жетіде алты мың ә, бас етті ірі қара мал сатып ала отырып жүз ферма құру бойынша жол картасы әзірленді қазіргі уақытта жалпы саны алты да тоғыз бастан тұратын 84 төрт ферма құрылды вот енді мынау сүттің мал шаруашылығы дамыту аясында ағымдағы жылы екі жарым мың бас сатып мен он сегіз тауы сүт фермасы қосу жоспарланған жо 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 мм бүгінгі таңда енді жалпы бас мал басы бір де екі бастан тұратын он үш ферма қолданысқа енгізілді мм жалпы осы мал шаруашылығының азық базасын жақсарту мақсатында қандай да бір тың тәжірибелер енгізіліп жатыр ма иә әрине бұл бағытта жұмыстар екі мың он тоғызыншы жылдан бастап ауыл шаруашылығы министрлігінің бағдарламасы сәйкес жүргізіліп келеді және республикалық бюджеттен қаржыландырады вот осы бағдарлама аясындағылым кәсіпорындар жаздарға ә, тың тәжірибе ә, енгізу материалдық және практикалық көмек көрсету мақсаттарына модельдік фермаларды таңдап жұмыс жасап жасап келеді вот негізгі мақсат о, осы модельдік шаруашылықтардың ә, жетістіктерін көрсете отырып тәжірибесін басқа шаруашылықтарға тарату болып болып табылады мхм яғни тәжірибе тарату бағытында қолдау бар дейсіз ғой иә ал енді мынау біздің өңірімізде ғалымдар ауыл шаруашылық саласында жемісті еңбек етіп жатқан ғалымдарымызд да жоқ деп айта алмаймыз олардың тың тәжірибелерін енгізу бойынша қандай да бір қолдау бар ма жалпы осы оларды жаңағы өздеріңіздің кеңестеріңізге тарту ғалымдарды иә олар не қандай жұмыс жасап жатыр бұл бағытта немесе оларға бір тақырып беріп зерттеу зерттесеңіздер деген сияқты сондай байланыс орнатылды ма мысалы облыста қазір ауыл шаруашылығы саласы үшін кадрларды ә, дайындайтын бізде екі жоғары оқу орны ә, және 15 бес колледж жұмыс істейді иә yeah. вот сол басқарма жоғары және техникалық кәсібі ә, білім беру оқу орындарымен бірлесіп ә, ауыл шаруашылығы ғалымдар және ветеринария ұқызды мамандықтарды бойынша оған ауыл шаруашылығы саласындағы ә, мамандар жұмысқа орналастыру мониторингі жүргізеді вот енді облыста облыста диплом дипломмен ауылға вот, ә, жобасы ә, да жүзеге асырылда келген мамандарға ауылда жұмыс істеп ә, тұру үшін ә, және үй сатып алуға немесе салуға бюджеттік кредит Ө, түрінде әлеуметтік қолдау шараларды ұсынылады жақсы біз енді дипломмен ауылға деп көбінесе мұғалімдерді тартып жатқанын естиміз да осы ауыл шаруашылық саласында да осындай жемісті жоба бар екен иә жастар соған қызығушылық танытып жатыр ғой яғни иә бар иә ондайлар бар одайаа енді осы жоғары оқу орындарымен байланыс қандай деңгейде енді ақмола облысында шоқан уәлихановтың атындағы мынау университет университет базасымызда енді заңды тұлға консорциумдық келісім негізде ақмола ғылыми зерттеу технологиялық паркі құрылды вот қызмет ғылыми идеялар мен әзірлемелерді іске асыруға вот ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге сол заманауи инновациялық технологияларды енгізуде және жалпы облыстың инновациялық секторын дамытуға бағытталған ербол кәрімұлы осындай мазмұнды сұхбатыңызға рахмет айтамыз осы өңіріміздің ауыл шаруашылығын дамыту бағытында ғым, ғым. Ә, еңбегіңіз жемісті болсын деп тілейміз рахмет осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды қымбатты көрермендер эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік аман сау болыңыздар